Күн жүйесі, денелерінің арақашықтары, өлшемдері және қозғалысы. 7-ші дәріс. Жоспары: күн жүйесі, денелерінің арақашықтары, күн жүйесі, денелерінің өлшемдері және қозғалысы. Күн жүйесінің планеталары рет-ретімен қарастырайық. Күн жүйесі ғаламшарлары, жоғарғы сапалы оқыту үсуде және күн арақашықтары және тағы басқа сипаттамалары. Меркурий. Меркурий бұл 58 миллион километр қашықтықта күннен алғашқы планета. Осыған қарамаса ол ең ыстық планета болып саналмайды. Диаметрі 4878 километр. Масса 10 мыңнан 3 мыңға 11 көбейтілген оның 23 дәрежесі килограмм. Жер массасының 0,055 бөлігіндей. Жылдың ұзақтығы 87,197 күн, тәуліктің ұзақтығы 59 күн. Құрлықтағы планеттар санатына енгізіледі. Катері беті жердің айына ұқсайды. Егер сіздің салмағыңыз жерде 45 килограмм болса, сіз Меркурийді 17 килограммда аласыз. Жер серіктері жоқ. Ауаның температура көрсеткісі -173-тен +427 градус Цельсийге дейін. Зерттеу кезінде екі миссия жіберілді. Маринер 1975 жылдары және 2011 жылы орбитаға шығар алдында планета үш рет өткен. Messenger аппарат. Келесі планета Венера. Ол күннен 108 миллион километр қашықтықта орналасқан және жерге қарындас болып саналады. Өйткені оның параметрлері бойынша ұқсас. Масса 81,5%, жердің 90% және оның көлемінің 86,6%-не сәйкес келеді. Қалың атмосфералық қабатының арқасында Венера температурасы 468 градус Цельсийге дейін көтерілетін күннің күн жүйесіндегі ең ыстық планета айналады. Диаметрі 12,104 километр, салмағы 4,886 мыңнан көбейтілген оның 24 дәрежесі килограмм. Ол жер массасының 0,815 бөлігінде. Жылдың ұзақтығы 225, тәулігінің ұзақтығы 243, қыздыру температура 468 градус Цельсий. Тығыз және улы атмосфералық көмірқышқыл газы мен су екі азот пен N2 азот қышқыл тамшылары мен толтырылған. Жер серіктері жоқ. Ретроградтық айналу. Егер сіздің салмағыңыз жерде 45 килограмм болса, Венерада 41 килограммды аласыз. Бұл таңертеңгілік және кешкі жұлдыз деп аталады. Өйткені ол аспандағы кез келген басқа объектілерге қарағанда жарқырайды және әдетте таң немесе кеш батқан кезде көрінеді. Оны көбіне энерго деп қателеседі. 40-тан астам миссия жіберілді. Зерттеу мақсатында Магеллан 1990 жылдары барысында планетаның бетінің 98%-ін картаға түсірді. Жер планетасы. Жер жұлдыз 150 миллион километр қашықтықта тұратын үй тәріздес. Әзірге өмір бар жалғыз әлем. Диаметрі 12,760 километр. Салмағы 5,97 көбейтілген оның 24 дәрежесі килограмм. Жылының ұзақтығы 365 күн. Тәулігінің ұзақтығы 23 сағат 56 минут және 4 секунд. Беткі жылуы орташа -14 градус Цельсия,
ден минус 88 градусқа дейін және 58 градусқа дейін ысиды. Жер бетінемізі өзгеріп отырады және 70% мұхиттармен жабылған бір спутнигі бар. Атмосфералық құрамы 78% оттегі, азот 78%, оттегі 21% және басқа газдар 1%-тен тұрады. Өмірі бар жалғыз әлем. Марс. Қызыл планета. Алыстағы 287 миллион километр. Екінші атауы темір оксидті жасаған қызыл реңдің арқасында алады. Марс жерге маусымды қалыптастыратын өстік айналу мен қисаюына байланысты ұқсайды. Таулар, алқаптар, жанар таулар, шөлдер мен мұз қабаттары сияқты көптеген беткі белгілері бар. Атмосфера жұқа, сондықтан температура 63 градус Цельсийге дейін төмендейді. Диаметрі 6787 километр. Салмағы 6,010,4171 көбейтілген 10,23 килограмм. Ол жер салмағының 0,107 жер массасына тең. Жылдың ұзақтығы 687 күн. Күн ұзақтығы 24 сағат 37 минут. Беткі температура орташа минус 55 градус Цельсийден минус 153 Цельсийге дейін. Ал жоғарғы температурасы 20 градус Цельсийге дейінгі диапазонда өзгереді. Жер планеталарының санатына жатады. Жартасты бетке жаңа таулар, астероидтардың шабуылдары мен шаңды дауыл сияқты атмосфералық әсерлері әсер етті. Жұқа атмосфера көмірқышқыл газы СО2, азот N2 және аргон арқылы ұсынылған. Егер салмағыңыз жерге 45 кг Марста 17 кг газ. Екі кішкентай серіктері бар, ол Фобос және Деймос. Топырақты темір минералдары тотыққан болғандықтан оны қызыл планета деп атайды. 40-тан астам ғарыш кемесі жіберілді. Келесі планета Юпитер. Юпитер күн жүзіндегі ең үлкен планета. Ол күннен 787 миллион километр қашықтықта өмір сүреді. Ол жерден 317 есе және барлық планетадан 2,5 есе үлкен. Су тегімен гелиймен ұсынылған. Атмосфера ең қарқынды болып саналады. Мұнда жел 620 км/сағат дейін жетеді. Сондай-ақ ажайып аурулар бар. Олар ешқашан тоқтамайды. Диаметрі 428 400 км. Масса 1,108,986 көбейтілген 10,27 дәрежесі килограмм. Жердің массасының 317,8 шамасындай. Жылының ұзақтығы 11,9 жыл, тәуліктік ұзақтығы 9,8, температура индексі минус 148 Цельсийден дейін. 67 жер серіктері белгілі, олардың ашылуын растауға тағы да 17 серік, яғни ай күтіп тұр. Юпитер мини жүйеге ұқсайды. 1979 жылы Voyager 1 әлсіз сақина жүйесін байқат. Егер сіздің салмағыңыз жерде 45 кг болса, Юпитерде 115 кг аласыз. Ұлы қызылдақ бұл жүздеген жылдар бойы тоқтамаған ауқымды дауыл. Жерден үлкен. Соңғы жылдары төмендеу тенденциясы байқалады. Көптеген миссиялар Юпитердің жанынан өтеді. Соңғысы 2016 жылы келді. Ол Джуно.
Сатурн, ол 1,4 миллиард километр қашықта орналасқан. Сатурн бұл керемет сақина жүйесі бар газ алабы, қатты өзектің айналасында шоғырланған газ қабаттары бар. Диаметр 120 1500 километр, масса 5,100 мыңнан 66,836 көйлігі, оның 26 дәрежесі. Бұл жер массасының 95,159 бөлігіндей. Жылының ұзақтығы 29,5, тәулігінің ұзақтығы 10,7 сағат, температура белгісі 178 Цельсий. Атмосфералық құрамы сутегі және гелийден тұрады. Егер сіздің салмағы жерде 45 болатын болса, Сатурнда сіз амен 48 килограммды аласыз. Қосымша 9 растаулы күтіп тұрған 53 спутнигі бар. Ғаламшарға 5 миссия жіберілді. 2004 жылдан бастап Кассини жүйеге қатысады. Келесі планета Уран. 2,19 километр қашықта өмір сүреді. Ол аммиак, метан, су және көмір сутектердің болуына байланысты мұз алыптары класына жатады. Метан сонымен қатар көк түс жасайды. Уран жүйеде ең суық планета. Маусымдық цикл өте таңқаларлық, өйткені ол әр жарты шарда 42 жылға созылады. Диаметрі 51,120 километр. Жылының ұзақтығы 84 жыл. Тәуліктік ұзақтығы 18 сағат. Температура белгісі оның минус 216 градус Цельсий. Планеталық массаның көп бөлігі мұз. Материалдары жасаған қызыл ыстық, тығыз сұйықтықпен ұсынылған су, аммиак және метан. Атмосфералық құрамы метанның аз қоспасы бар, сутегі мен гелий. Метан көк жасыл құйманы шығарады. Егер сіздің салмағыңыз жерде 45 килограмм болса, уранда сіз 41 килограммды аласыз. 27 спутнигі бар. Әлсіз сақина жүйесі бар. Жалғыз кеме планетаға жіберілді. Ол Voyager 2. Келесі планета Нептун. Күн жүйесінің 8-ші ғаламшары. Күн жүйесінің күннен алыс орналасқан ғаламшар. Диаметр жөнінен ең үлкен, салмағы бойынша 3-ші ғаламшар. Нептун жер 17 есе ауыр жерден. Жерден 15 есе ауыр Уран ғаламшарынан сәл ауыр. Ғаламшар Римдік теңіз құнайының атымен аталған. Астрономиялық белгісі Нептун құдайының үш ұшты найзасы болған. Диаметрі 49,528 километр, массасы 1,10,243, көбейтілген оның 26 дәрежесінде килограмм. Жылының ұзақтығы 165 жыл, тәуліктік ұзақтығы 15,9 сағат. Температура белгісі минус 218 градус Цельсия. Атмосфералық құрамы сутегі және гелий. Қосымша 9 растауы күтіп отырған 13 спутник бар. Бекіту сұрақтары. Күн жүйесі денелінің өлшемдері, күн жүйесі денелінің айналу периодтары, параллакстық доға. Назарларыңызға рахмет.